Жаңа ғана, яғни сейсенбінің түнінде, қазір Европадан мен сіздерге жазып отырмын. Бізде сағат 11 түнгі шамасында Иранда жойқын жарылыс болды. Елдегі ең ірі алюминий өндіруші зауыты атқыланған, жазады бақ құралдары. Жалпы Трамп Иранды жер бетінен жоямыз, егерде біз қойған талапты орындамаса деп айтқаны еді. Яғни Американың Иранға қойып отырған негізгі 4 талабы Ормұз бұғазын нақты ашу. Бұл туралы әрине Иран жауап беріп үлгерді. Бізде кілт жоқ деп енді мысқылдап жауап беріп үлгерді. Яғни екінші талапы 400 килограммға жуық Иранда байытылған уран қоры бар екені анықталған. Одан 9-10-ға жуық ядролық ірі қару өндіру мүмкіндігі бар. Иранда енді байытылған уран қоры 60%, оны 90%-ға дейін өндірсе, ядролық қару өндіретін қауқары бар Иран. Яғни Американың Иранға қойып отырған 4 талабының бірі ол Ормұз бұғазын ашу, одан кейін әрине осы байытылған уран қорының көзін жою, ядролық бағдарламаларды ары қарай өндірмеу бойынша талап, және 500 километр, яғни 300-500 километрге дейін жететін зымыранды өндіруді тоқтату. Осы 4 талап болатын, бірақ қазір делдал ретінде Америка мен Иран тарап арасында делдал ретінде қызмет атқарып жүрген Пәкістан жағы болсын, бәрі болсын, әрине Иранның өзінің сыртқы істер министрлігі бар. Қандай да талапты, дедлайнды қабылдамаймыз деп мәлімдеді, және мысқылдап бізде Ормұз бұғазын ашатын кілтті жоғалтып алдық деді. Енді соңғы Трамптың қорқытып айтқан, үркітіп айтқан, боқтап айтқан талаптарының бірі әрине енді біз Иранды жер бетінен жойып жіберуіміз мүмкін деді. Ол осы сейсенбінің түніне дейін, яғни Американың уақыты бойынша сағат 10-ға дейін Иран тарапы осы ақш-тың ұсынған келісіміне келуі қажет екенін айтып отыр. Бірақ осы шығарылымды жазып отырған кезде тағы бір ақпарат түсті. Ол Трамптың енді Иранды жойып жіберу бойынша жоспары тағы кейінге созылуы мүмкін, өйткені жақсы адамдардың сұрауы бойынша деп жауап берді Трамп. Сонымен армысыз достар, армысыз ағайын, сәлем достар. Есімім Аида Қыдырбай. Мен әлемдегі саяси жаңалықтарды және Украина Ресей арасындағы соғысқа қатысты соңғы мәліметтермен бөлісіп жүрмін арнамда. Жазылып қойыңыздар, пікірлеріңізді жазыңыздар. Бұл YouTube-тың алгоритмі бойынша қазақ тілді, ана тілді ақпараттың алға жылжуына көп септігін тигізеді. Әрине қазір әлемнің назары Иран, Израиль, ақш арасындағы соғысқа ауып тұрғаны мәлім. Сондықтан да Трамптың қайта-қайта дүркірете, қорқыта жазған, қорқыта айтқан, журналистерге жауап берген әрине көптеген өзінің желісінде, әлеуметтік желісінде жазып жүрген барлық хабарламаларды әрине әлемдік бақ өте қатты қадағалап отыр. Бақ қана емес, барлық адамдар әрине. Жалпы қазіргі күні Иранның билігіне қатысты көптеген сындар айтылады. Кім билегені белгісіз дейді. Және оның Әли Хеменей өлгеннен кейін ұлы Хеменейдің жансақтау бөлімінде жатқанын да айтып жазып жатыр. Яғни нақты қабылдайтын, осы Трамптың келісіміне қатысты қандай да бір нақты шешім айтатын адам жоқ дейді. Біреусі не дегенмен де Иранның сыртқы істер министрлігі бар. Қандай билік болса да осы сыртқы істер министрлігі арқылы Трампқа да әлемге де жауап беріп жатқан жайы бар. Және осы жаңа ғана келіп түскен ақпарат, Иранда үлкен ірі алюминий өндіруші зауыты атқыланды, үлкен өрт шығып жатыр, және барлық электростанциялар, көпірлерді атқылаймыз, тіпті ядролық қаруды қолдануы мүмкін деген тарапты жазады бақ. Және журналистер Трамптың өзінен тікелей сұрады, бейбіт тұрғындарға қатысты үлкен атқылау бола ма деп. Сол кезде Трамп жауап берді. Ол жерде билікті көбінесе атқылаймыз, режимді атқылаймыз. Режим ол жерде қатыгез. Үлкен көтеріліс кезінде 60 мыңға жуық адамның өзінің ирандықтарды өлтірді. Сондықтан біз оларды аямаймыз, олар жануарлар деп
теңеді, жануарларға теңеді. Жалпы бұны да журналистер жан-жақты жазып жатыр. Оның алдында Американың басшысы жануарларға теңейтін болса, қандай да бір билік режимін, онда аямайтын соққы болады деп. Жалпы осы 39 күн десек, осы Иран, Израиль ақш арасындағы 39 күннің ішінде Америка тарапы бар жоғы 10 ұшағынан айырылған екен. Шын мәнінде деп айтып жатыр, бірақ енді Иран тарапы күнде 10 ұшағынан айырылып жатыр. Біз де Америкаға қатты соққы беріп жатырмыз деген неше түрлі хабарларын жазуда. Өйткені дәл қазіргі уақытта ақпараттық қауіпсіздіктің маңызы да өте ерекше. Әр мемлекет әр жаққа қарай тартады. Сондықтан да біздің қазақ тіліндегі ақпараттар барынша объективті болу керек деп ойлаймын. Сондықтан мүмкіндігінше мен сіздерге анаған тартпай расталған ақпаратты беруге тырысамын. Және Украина Ресей арасындағы соғысты да соңғы ақпаратпен бөлісіп жүрмін. Қай жаққа Украинада 10 жылдан бері тұрмын. Сондықтан Украинадағы жағдайды шынымен де өзім көзіммен көргеннен кейін, әрине ол жақтағы да ақпаратты сіздерге барынша объективті беруге тырысамын. Және соңғы кезде қазір Украина Ресей арасындағы соғыстың да өте қатты лаулап тұрған кезеңі, Усть-Луга деп аталатын мұнай портын бүгін түнде украиналықтар тағы да атқылап, ресейліктердің мұнай экспорттауға деген қауқарын толығымен жоюға кірісіп кеткен сияқты. Ресейліктер де қарап отырған жоқ. Әсіресе Херсон бағыты бойынша, Харьков бар, Львов, сол жаққа да Ресейдің зымыраны бар, дрондары бар, келіп жатқан жайы бар. Жалпы қазір екі ел арасындағы соғыстың, жалпы Украина, Ресей, одан кейін ақш, Израиль, Иран арасындағы соғыстың жүрегі ол дрондар деп те айтуға болады. Өйткені Иран тарапы да өзінің Бағдадқа ұшып келген дроны бар. Жалпы өзінің көршілеріне атқылап отырған қарулардың бірі ол дрон. Және Иран тарапы бізде 1000-ға жуық зымыран бар, әлі де 1000-даған дронымыз бар. Сондықтан біз Американың кез келген талабына, кез келген Америкаға қарсы тұра аламыз деген жауап айтуда, және сол орында тұр. Енді қазір Иранның мәліметі бойынша ешқандай да дедлайнға көнбейміз, ешқандай да Американың қойып отырған талабына көнбейміз. Өзінің ұсынып отырған келісім жоспар үшін әрине Иранның өзінің ұсынып отырған талабы бар. Ол біріншіден Ормұз бұғазы бойынша кемелер өтеді ғой, енді мұнай танкерлері. Сонда баш салығын, жалпы қандай да бір қаражатты осы Иранға тікелей беріп отыруы тиіс. Яғни касса сияқты қызмет атқарады, приватизация қылғысы келеді толығымен осы бұғазды. Бұл әрине бұрын соғысқа дейін, әрине бұл Ормұз бұғазы мұнай, жалпы әлемдегі барлық мұнай танкерлерінің, мұнай жолдарының 20%-ын алып отыр. Оған дейін ешкім ақша төлемеген. Қазір енді Иранның талабы бойынша соғысты тоқтату үшін Ормұз бұғазына қаржы төлейтін болса, ол Иран мұнайдан да көп ақша алатын түрі бар деп мамандар есептеп қойды ақшасын. Яғни Иран мұнайға өте бай ел, оны білесіздер. Ал енді Ормұз бұғазы үшін ақша алатын болса, Иран одан да бай болатыны мәлім. Сондықтан да әрине Трамп болған көнбейді. Оның үстінде Иранның тағы бір қойып отырған талабы, осы 39-40 күн болды дейікші, үш ел арасындағы соғыс. Сонда барлық жаңағы шығындарын ақш тарапы көтеруі керек екен. Әрине бұған да ақштың көнбейтіні мәлім. Сондықтан әрі қарай соғыс жалғаса беруі мүмкін. Трампты енді әлемнің барлық елі қысады, әсіресе Біріккен Араб Әмірліктері, Сауд Арабиясы, жалпы әлем. Өйткені мұнай нарығы қазір өте қатты құбылып тұр. Ресейдің өзінің мұнайын экспорттауға тіпті шамасы жоқ. Өйткені Украина шекарасынан 1000 шақырымға дейін жететін дрондарды өндіріп, үлкен мұнай порттарын атқылап жатыр. Сондықтан да әрине қазір Ресейдің де қауқары түсе бастады. Және Ресейдің интернеті де өте нашар бола бастады. Көптеген Z-каналдар шынымен де осы соғыстың, 5 жылға кеткен соғыстың зардабын енді ғана көре бастап, енді ғана көздері ашылған сияқты. Бұл соғыс бізге неге керек деген сияқты. Жалпы Телеграм каналында жүргізген әлеуметтік зерттеу болған екен. Сол кезде
билікке деген жаңағы сенім, әсіресе Единая партия деген бар. Соған 10 000 адам дауыс беріп, осы билік партиясын қолдайды деп Телеграм каналында бір ақпарат берген еді. Бірақ жаңағы Телеграмның басшысының өзі тікелей шығып, біз бұның бәрі боттар болған деп мәлімдеді. Жалпы бұның бәрін айтып отырған себебім Ресейдің билігіне деген бұрынғыдай патриоттық, бұрынғыдай Украинадағы нацистерді көзін жоямыз, соғысты жалғастырамыз, біздің мақсатымыз Украинаның толық мемлекет ретінде жою деген айқай-ұйқай ұрандар, уралаған сөздер сәл түсе бастады. Өйткені әр ресейліктің тікелей басына шынымен де соғыстың кесірі тие бастаған сияқты. Өйткені интернеті өте әлсіз, және бүгін берілген мәліметтерге сәйкес Ресейдің интернеті өте тіпті 4 төмендеп кетіп, ең нашар жаңағы тек қана солтүстік Кореяны ғана артқа тастап, Иран сияқты деңгейде, Иранда да интернет толық бұғатталған, сондықтан да көп ақпарат Ираннан келмейді. Өйткені интернеті о жақта жоқ, әсіресе халық көтерілген кезде интернет толығымен жұмысын бұғатталып тоқтатып тастаған еді. Сол сияқты Қытайда да сол, бірақ Қытайдың өз интернеті бар, ал Ресейде мысалы байланыс жүйелері, Instagram, YouTube деген каналдар мүлдем жұмыс жасамайды. Өздерінің Max деген әлеуметтік желілерін ойлап тапты, бірақ оның өзінде де SMS бір-бірімен алмасу, фотоларды жүктеу міндет емес. Кеше мысалы Арменияның премьер-министрі Пашинян тікелей Путинмен сөйлескен кезде де осы әлсіздігін бетіне басқан сияқты көрінді. Бізде мысалы демократиялы елміз, интернеттің бәрі жұмыс жасайды деп мәлімдеді. Және енді алда 9 мамыр келе жатыр, мысалы бұны да пропагандалық құрал өте қатты жақсы жарысып жазады. Бұл біздің жеңісіміз дейді. Сондықтан да енді 9 мамырда қазір осы Z пропагандалық каналдар тойлаймыз ба, тойламаймыз ба деген мәселені алға жылжытып келе жатыр. Менің ойымша тойламайды, оның тойлайтын дүниесі де жоқ. Және сіздерге айтатыным, осы Израиль, Иран ақш арасындағы соғыстың да, Украина, Ресей арасындағы соғыстың да біздің Қазақстанға қандай тікелей қатынасы бар. Сол жөнінде біз Лұқпан аға Ахмедияровпен өте жақсы сұхбат жүргізген едік. Каналыма кіріңіздер, сол сұхбатты көріңіздер, пікірлеріңізді білдіріңіздер. Және мен осы бүгін тағы бір қызықты пікір естіп қалдым. Украина Ресеймен соғысып, Ресей Украинамен соғысып 5 жыл бойы бір ғана Донбасты ала алмай келе жатыр. Ал америкалықтар айға ғарыш кемесін ұшырды деген мәлімет оқыды. Шынымен де солай. Ғарыш кемесі, Артемис деп аталатын ғарыш кемесі туралы қызықты ақпараттар көп. Айдың бізге көрінбейтін бетін түсірген, жалпы 4 космонавтың күнделікті эфирге шығып жүрген видеолары ол көп. Ол жөнінде де жақсы шығарылым жасағым келеді. Сіздердің пікірлеріңіз өте маңызды. Менің ары қарай жұмыс жасауыма тікелей септігін тигізеді. Олай болса келесі кездескенше дейін, ал сіздердің тараптарыңыздан арнама жазылу және пікір қалдыру.